Бойдақ жігіттің бөлмесінде түнеген сұлу қыз. Қараңғы түсіп, түн жабылған кез. Есіктің қағылғанын естіп, жігіт есікті ашты. Кенет түсінбестен дауыстап жіберіп, сен кімсің деді ол. Мен студентпін, онда мұғалімдер менен келген едім. Бірақ олар мені жалғыз тастап кетті. Ал мен қалай қайтуды білмеймін деп жауап берді. Жігіт, сен халық көшіп кеткен аймақтасың. Сенің бар ауылың оңтүстік жағында, ал сен солтүстік аймағындасың. Бірақ бұл жерде ешкім тұрмайды деп оны таң атқанша бір бөлмелі ғана үйінде түнеуіне рұқсат етіп, ол қыздан өз төсегінде жатуын сұрап, өзі жерге жататынын айтып, жігіт төсегінің бергі жағынан жіп тартып, жіпке мата іліп, екі араны бөліп қояды. Ал қыз болса қатты ыңғайсызданып, түнде бір әурет жер ашылып қалуынан қорқып қымтанып жатты. Жігіт қолына кітап алып оқып жатқан болатын. Кенет кітапты жанына қоя салып, алдындағы жанып тұрған шамға бас бармағын біраз уақыт күйдіре ұстап тұрды. Араға аздап уақыт салып, өзге саусақтарын да солай күйдіре бастады. Қыз қымтана дыбыс шығармай көзіне жас алып, шариғат талаптарынан қайшы іс-әрекеттер болмауын тілеп қорқып жатты. Екеуі де түні бойы көз ілмеді. Таң атысымен жігіт қызды ауылына апарып салады. Қыз жігітпен болған оқиғаны әке-шешесіне бұлжытпай айтып береді. Бірақ оған әкесі қызының халін көріп сеніңкіремеді. Қыз түндегі қатты қорқыныштан ауырып қалған еді. Ертеңінде әкесі сол ауылға барып жігітке жол көрсетуін сұрап барады. Сол кезде жігіт жол көрсетіп жатқанда саусақтарының күйгенін көріп жолшыбай себебін сұрайды. Жігіт, кеше бір сұлу қыз келген еді, түнде менің бөлмемде қонған болатын. Екеуміз ғана болғандықтан екеудің үшіншісі шайтан болады дегендей, түнде шайтан азғырды. Мені азғыруы қатты күшейген кезде тұзақтың отын есіме алу үшін саусағымды күйдіріп, нәпсімді тежеп отырдым. Саусағымның күйгенінен гөрі мен үшін ол қыз жайлы ойлауым ауырлау қиын болды деп болған қиссаны айтып береді. Қыздың әкесіне жігіттің нәпсісін тежеудегі тақуалық ұнап, оны өз үйіне қонаққа шақырады. Сұлу қызын сол жігітке беріп, екеуін үйлендіруді мақсат етті. Расында да ойланып қарасақ, бір түндік харам істің орнына бүкіл өмір бойындағы адалдықты жеңіп алды. Аллах алдында ештеңеден құр қалмады. Алла оған сол сынақтың сый ретінде оған бұл дүниеде сол сұлу қызды мәңгілікке сыйлап қойды. Ойланайық ағайын, қандай да бір харам істен қашар болсақ, Алла оның есесін ойлаған жерге жеткізіп қояды. Аллах тағала Құранда, кім Аллахтан қорықса, оған бір шығар жол береді, және оған Аллах ойламаған жерден ризық береді делінген.